Менің есімім Жайна, 33 жастамын, 2 баланың анасымын. Күйеуім Ербол екеуміз 11 жыл бірге тұрып келеміз. Ол жақсы адам, адал, отбасына қамқор. Бірақ соңғы жылдары төсектегі өміріміз суып кетті. Ішімде бір от бар еді, ол сөніп қалған жоқ, керісінше күшейе түсті. Қайынінім Нұрлан, Ерболдың кіші інісі, 29-да. Бойы ұзын, денелі, күлімсірегенде көздері тартылады. Әзілқой, ашық. Әр келген сайын маған ұзағырақ қарайтын сияқты еді. 2024 жылдың шілдесі, ыстықтан шыдай алмайсың. Ербол жұмыста, балалар нағашы әжесіне жазғы демалысқа кеткен. Мен душ қабылдап шықтым, денем дымқыл. Үстімде тек сүлгі ғана. Үйде жалғызбын. Есік қағылды. Нұрлан тұр есік алдында, қолында үлкен қорап. Жеңге, Ербол аға үйде ме? Ол маған өткен аптада компьютердің қосалқы бөлшектерін видеокарта мен қатқыл дискті әкеліп беріңдер деп айтқан еді. Мен бүгін алып келдім, аға үйде болса орнатып көрейін деп едім деді. Мен жоқ, кешке бірақ келет дедім де, оянбастан кіргіздім. Онда қоя салайын, кешке өзі орнатар деді ол, бірақ мен шай ішіп кетсейші, ыстықтап кетіпсің ғой деп тоқтаттым. Шай құйып отырып, одан көз алмай күлімсіреп отырдым. Нұрлан диванда отыр, қорапты үстелге қойған. Мен сүлгіні мықтап ұстап отырмын, бірақ терлеп денем ыстық. Ішімде бір нәрсе қозғалып жатыр. Тұрдым да, қорапты асүйге қояйын ба деп оның алдынан әдейі өттім. Үстімдегі сүлгіні сәл босатып қойдым. Содан еңкейіп қорапты ала бергенде сүлгім жерге сырғып түсіп кетті. Аппақ денем оның алдында жарқ ете қалды. Тыр жалаңаш тұрмын. Кеудем жұмыртқадай дөп-дөңгелек болып дірілдеп тұр. Мен ұялған жоқпын, керісінше ішімдегі отлап етті. Нұрлан не үшін келгенін ұмытып, аузы ашылып, жұтынып қоя берді. Көзін маған тігіп алмай қарап тұрды. Жеңге деп сыбырлады дауысы қалтырап. Ол шыдамады, білем. Келші маған деді қырылдаған дауыспен. Маған да сол керек болып тұрған еді. Жүрегім соғып, денем дірілдеп барады. Бірден оған жақындадым. Ол тұрды да кеудешесін бірақ сілкіп шешіп тастады. Мен арқасынан құшақтап, еріне сүлікші алдым. Өзіме риза болып тұрмын. Осы күнді қаншама күткенімді білсеңіз ғой, сөзбен жеткізе алмаспын, жан терім шығып көзім ашылды ғой. Осылай бірнеше рет болдық, кейін шаршап, шалқамыздан жатып ұйықтап кеттік. Таңертең оянғанда мен ұялдым да, іштей жыладым. Не істедім мен? Бәрі менің кінәм. Сүлгіні әдейі босатып, денемді көрсетіп, еліктірдім, өзім шақырдым оны. Бірақ ішімдегі құмарлық әлі өшіп тұрған жоқ еді. Ертесіне Нұрлан тағы келді. Жеңге, сені бір көруге келдім, жас құлындай болған балғын денеңнің иісін сағынып кеттім ғой деді. Менің сол сөздерден есім шығып кетті. Мен барып әдейі қысқа көйлек киіп алып алдында аяғымды айқастырып отырып алдым. Ол жақындап, жеңге, бүгін кешегіден де ерекше сұлуланып кетіпсіз ғой деді. Мен қызара түстім. Бірақ қарсылық жасамадым. Сол күні ол мені тағы да диванда ұнатты. Содан кейін талай жасырын кездесіп жүрдік. Кешке Ерболға күлімдеп қараймын, бірақ ойым Нұрланда, балаларды құшақтағанда көзге жас келеді. Менікі дұрыс емес екендігін сезіп жүрмін. Отбасымды бұзып жатырмын. Бәрі менің кінәм. Ербол күдіктене бастады. Нұрлан неге жиі келеді? Мен сен айтқан компьютердің бөлшектерін орнатып, кейін бір бағдарлама орнатып берді. Енді әдеттегі мәселелер шықса шақырамын дедім. Бір түнде Ербол іссапарда, Нұрлан қонды. Түні бойы допша домалатты. Біз паркте, машинада да кездестік. Ол мені толтырғанда бақытты сезінемін. Бірақ қорқыныш та күшейді. Тоқтатайық дедім бірде. Ол жоқ деді. Мен тоқтатқым келмейді, тек ол біліп қойса не болады. Қазір ойланып отырмын, айтып тастау керек пе? Әлде жалғастыра берем бе? Денем әлі оны қалайды. Бірақ білемін, мен кінәлімін, толық кінәлімін. Бәрі сол бір ыстық күні оны шақырып алып тұр, жалаңаш оның алдынан өткенімнің кесірі. Ішімдегі от әлі сөніп тұрған жоқ, оны ұмыталар емеспін. Қазір 2025 жылдың желтоқсанның ортасы. Сыртта қалың қар жауып тұр, үй іші жылы, бірақ жүрегім мұздап барады. Осы бірнеше айдың ішінде мен өзімді танымайтын болдым.
Түнде ұйықтамаймын, ойланып жатамын. Күйеуімді таңдаймын ба, әлде қайнымды таңдаймын ба, білмеймін. Ербол менің өмірімнің 11 жылы, балаларымның әкесі, үйімнің тірегі. Ол ешқашан опасыздық жасамады, әрқашан адал болды. Бірақ төсектегі суықтық, күнделікті шаршаңқылық бәрі мені іштей жеп бітірді. Ал Нұрлан, ол мені әйел етті. Оның қол тигенде денем тіріледі, көзқарасымен жанымды жылтып жібереді. Ол маған сені мәңгі сүйіп өтемін. Сенсіз өмір сүре алмаймын дейді. Сенемін бе? Сенгім келеді. Бірақ кейде ойлаймын, ол мені жай ғана пайдаланып жүрме. Қол жетімді, тәуекелді ләззат ретінде ғана көреме. Балаларымды ойласам, жүрегім ауырып кет. Екеуі де кішкентай әкесі мен анасын бірге көріп өсуде. Егер бәрі ашылса, оларға не деймін? Анам опасыз болдыр деп туыстарым айтама. Ата-анама қалай қараймын? Әлде осылай жасырын кездесіп жүре береміз бе? Аптасына 1-2 рет, Ербол іс-сапарда немесе жұмыста болғанда. Бұл уақытша қарым-қатынас сияқты. Мен ондайды қаламаймын. Мен шынайы нәрсе қалаймын. Бір күні шындық ашылса, не болады екен? Ербол біліп қойса, мені босатама. Осы ойлар мені тұңғиыққа батырып тұр. Түнде оянсам, көз жасыма малынып жатамын. Денем Нұрланды қалайды, бірақ жаным тыныштық сұрайды. Мен не істеймін енді? Бәрі сол бір ыстық күні басталды, және енді қалай аяқталары белгісіз.